Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін 9 сәуір 5 сыныпта қазақ әдебиеті сабағын бастаймыз. Біздің бүгінгі тақырыбымыз анасын аңсаған бала. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Фабула дегеніміз не? Фабула шығармадағы тұтас оқиғалар мазмұнын қысқаша баяндау. Ал шығарманың сюжеті дегеніміз не? Шығарманың сюжеті шығармада баяндалатын оқиға тізбегі. Бүгінгі біздің әңгімеміздің фабуласын мен былайша суреттедім. Әңгімеде оқиға Есмағамбеттің Алматыдан келуінен басталады. Оқиғаның дамуына сәбидің салған әні негіз болады. Көлеңкеде алаңсыз ойнап отырған бала Есмағамбеттің Алматыдан келгенін естіген сәттен ерекше күйге түседі. Оның анасы да Алматыда еді. Ал мына Есмағамбет атасы тура анасының қасынан келіп отыр. Баланың көзіне сағыныштың жасы үйірілді. Енді сержан Есмағамбеттің жанынан шықпайды. Оған Есмағамбеттің Алматыға ала кетуге берген уәдесі себеп болды. Сержан атасына құрмет көрсетіп қызмет ете бастайды. Шай құйған кесесін алып береді, жастық береді. Үнемі алматылық атасының төңірегінен табылып жүреді. Есмағамбет атасы да сержанның көңілін табады, балмұзда қалып береді. Аталарының ішіндегі жақсы көрінетінде Есмағамбет атасы болады. Сержанды алып кетпек болған қонақтың ойын Балмағамбет атасы мен апасы мақұлдамайды. Қайтатын күні бала Есмағамбеттің маңынан алыстамады, бірақ жақындай да алмады. Сержан да оны сезгендей: «Сен бұл жолы мені Алматыға алып кетпей-ақ қой», дейді. Балалар, бұл менің болжамым. Енді сіздер өздеріңіз кестеге саласыздар ма? Әлде басқаша суреттеп бейнелейсіздер ме? Сурет саласыздар ма? Өздеріңіздің осы әңгіме туралы фабулаласуларыңызды сұраймын. Келесі шығарманың сюжеттік дамуы. Шығарманың сюжеттік дамуын мен сіздерге былай жасадым. Орнымды тапсырмасы арқылы шығарманың сюжеттік желісіне қарай талдаңыздар. Яғни, мұнда оқиғаның басталуы, байланысуы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, шешімі бар. Осы оқиғаларды бір-біріне сәйкестендіре отырып, шығарма оқиға қалай басталды, қалай байланысты, қалай дамыды, қалай шиеленісті, шарықтау шегіне қалай жетті және шешімі қалай табылды, соны табасыздар. Келесі сіздерге үй тапсырмасы. Үй тапсырмасын мен раф формасы арқылы беріп отырмын. Яғни рөлде сержан. Аудитория ана. Формасы қат түрінде. Тақырыбы мен сізді сағындым, мама. Әрбір оқушы осы рөлге ене отырып қат жазамыз. Оқушылар, сонымен бүгінгі біз сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.